қазгидромет республикалық мемлекеттік кәсіпорны филиалының деректері бойынша ағымдағы жылдың 31 бірінші қаңтарында елу сантиметрден астам топырақтың қату тереңдігі абай бородулиха бесқарағай аудандары мен семей қаласында байқалады облыстың қалған бөлігінде жарма ауданы 25 см, ал аягөз ауданында 46 алты сантиметрге дейін құрайды сондай ақ облыс бойынша қар жамылғысының биіктігі үржар көпекті бородулиха аудандарында 50 сантиметрден асады қалған аудандарда екіден 20 сантиметрге дейін иртысская бассейнвоя ертіс бассейндік инспекциясы ерген суларды қабылдау үшін жинақтаушы үші көлем құру бойынша жұмыс жүргізуде Шүлбісу қоймасының сыйымдылығының күнделікті мониторингі қамтамасыз етіледі биыл өзендердегі мұздың қалыңдығы 35 сантиметрден 74 сантиметрге дейін ағымдағы жылдың 19 тоғызыншы қаңтарында төтенше жағдайларды алдын алу және жою жөніндегі комиссияның отырысы өткізілді онда су тасқыны қаупі бар кезеңге дайындық және алдын алу іс шараларын жүргізу көктемгі кезеңдегі төтенше жағдай орын алмау үшін қажетті күштер мен құралдардың дайындығы туралы мәселе қаралды су тасқыны қаупі бар кезеңге дайындық шеңберінде департамент жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп 2023 жылдың көктемгі кезеңіне арналған іс шаралар жоспарын әзірледі мұзды ою ой бойынша профилактикалық жарылыс жұмыстарын жүргізу үшін 52 миллион теңге бөлінді местными исполнительными органами из населенных местным... пунктов елді мекендерден шамамен 338 мүн текше метр қар шығарды жиырма бірлік қап екі мүн тонна инертті материалдар және 265 тонна жанар жағармай материалдары дайындалды қар жамылғысының түсуін және тасқын сулардың өтуін ғарыштық мониторингтеу мақсатында қазақстан ғарыш сапары ұлттық компания акционерлік қоғамымен шарт жасалды ол бізге күн сайын облыс аумағындағы қардың мөлшерін қайдан көруге болатынын айтып отырады 2021-2023 жылдар қарналған су тасқынына қарсы үш шаралардың жол қартасы шеңберінде бөлінген 85 миллион тенгеге 12 шараның сегізі іске асырылды. 2023 жылы Абай облысық масихат сессиясының шешімімен 17 миллион тенгеге төрт үш шараны іске асыру жоспарланған. Жалпы жол қартасын іске асыру 10 елді мекеннің қорғалу денгейін артыруға мүмкіндік береді. Яғни бұл 1175 адам тұратын 433 сонымен қатар брифинг барысында 2023 жылдың қысқы кезеңінде атқарылған жұмыстар жайлы баяндалды айта кетерлігі қысқы кезеңдегі төтенше жағдайларға ден қою барысында бір қатар проблемалық мәселелер анықталды оның ішінде автожолдар бойынша қар ұстауды қанағаттанарлықсыз қамтамасыз ету бұл бағыттағы жұмыстар жалғасын таппақ аслан ертісбаев ерасыл Дүсенбеков, нұрлан оразалин семей телеарнасы